Армысыздар, құрметті достар, бұл не құрылтай YouTube арнасы, сіздермен бірге мен Гази Сайбышев, біздің бүгінгі қонағымыз энергетика сарапшысы Абзал Нарымбетов. Абзал, біз бүгін тек қана сізбен сөйлесеміз. Тақырыбымыз мұнай. Жыл сайын Қазақстан 90 миллионға жуық тонна мұнайды өндіреді. Содан кейін бұл мұнайды көбінесе Каспий жүйесі арқылы Қара теңізге жеткізеді. Енді қазір осы Каспий жүйесі бұзылды. Енді мұнымен не істейміз? Біздің көрермендер сұрайды, не істеуге болады, және де біз қалай біздің мұнайымызды әлем нарығына жеткіземіз? Енді бір тарихи шолу жасап өтіп кетейін. Біріншіден Қазақстанда 90-ға енді ол не ғой пик 2019-да болған. Өткен жыл 86-85-те жеті болды миллион тонн. Оның біз 80%-ға жуығын сатамыз, экспорттаймыз. Себебі біз 20%-ы бізге жетеді тұтыну үшін. 80%-ын сату арқылы біз бюджеттің жартысын содан келеді, мұнай сату арқылы. Жақсы ма, жаман ба деген сұраққа келетін болсақ, Норвегия 90%-ын сатады мұнайын. Сондықтан Норвегия сияқты болсақ жаман болмаймыз негізі. Дұрыс сата білсек әрине. Сол 80% мұнайдың, мысалы 80% мұнайды біз 10 литр деп алатын болсақ, Қазақстан 10 литр мұнай шығаратын болса, соның 2 литрін өзіне қолданады, 8 литрін сатады сыртқа. 8 литрдің 6,5 литрін Каспий құбыр арқылы сатады, КТК дейміз. Ол жәндегі Атыраудан басталып, Новороссийск қаласынан Қара теңіз арқылы терминалдан дүниежүзі нарығына кетеді танкерлермен. 6,5 литр мұнайымыз, яғни бұл 80% экспорттың 80%-ы демек КТК арқылы кетеді. Бұл бюджетке шаққан кезде, егер бюджеттің жартысы болса, бюджеттің 80%-ы сол КТК-тан келеді деген сөз да, негізі. Екіншіден, ол мұнайдың сапасы дүниедегі ең жоғары мұнай сапалары болып есептеледі. CPC Blend дейді. Каспиан және Blend, ол теңіз кен орны, Қашаған секілді кен қоймалары шыққан мұнайды сатылады. Екінші бағыт Қазақстанда ол Атырау-Самара. Атырау-Самара арқылы жәндегі 8 литр сатады дедік қой, 6,5 литр КТК болса, оның 1 литрі Атырау-Самара арқылы кетеді. Атырау-Самара арқылы кетеді, пайызға шаққан кезде 17% кетеді. КТК мен 80%, Атырау-Самара 17%, қалған 2 миллион тонн порт Ақтау арқылы кетеді, 1 миллионнан төмен Қытайға кетеді. Бұл Атырау-Самара, Ақтау, Баку және Қытай әлі істеп жатыр. Істеп жатыр, бірақ өте аз. Негізі олардың жәндегі мощность дейді ғой, күші одан да көп. Мысалы Қытайға біз 20 миллионға дейін сата аламыз, жібере аламыз, бірақ 1 миллионнан төмен жіберіліп жатыр. Себебі сапа және құны жағынан дейді. Ол құбырды қазір Ресей мұнайы бізді транзит ретінде қолданып жатыр. Ресейден 10 миллион тонн мұнай келеді, содан кетеді. 1 миллион тонн бізден кетеді. Сонда құбыр 9 миллион тонн негізі недобирайды. Ал порт Ақтау болса, ол жерде қателеспесем 6 миллион тоннаға дейін танкерлерді жіберіледі, 5-6 миллион тоннаға дейін. Одан ары қарай Баку-Тбилиси-Жейхан бар, немесе Иранға, Нека қаласына, одан Иран своппен неге кетеді, таяу шығыстан ары қарай кете береді. Жақын шығыс, то есть неге, Ближний Восток. Енді былай қарайтын болсақ, біз сонда 97%, 98% мұнайымызды Ресей арқылы сатамыз. Енді өткенде сол КТК құбыры жәндегі Новороссийск қаласында боран болады. Сол боранға байланысты үш жәндегі не болады? Мұнайды плавучий жәндегі не дейді жәндегі? Платформа жәндегі танкерге құятын. Олар сол үшеуінің екеуі істен шығып кетеді, біреу ғана қалады. Оның істен шығып кетеді, содан водолаздар түсе алмайды, жұмыс істей алмайды деп сөйтіп айтады. Сөйтіп КТК-ны тоқтатып тастайды. 22 наурызда істен шығады, 24 наурызда толық тоқтатып тастайды. Өте маңызды сұрақ. Бұрын осылай жағдай болды ма? Бұрын дәл ондай жағдай болған жоқ. КТК-ның құрылғанына 2001 жылы қосылды, іске қосылды. 20 жылдан астам. 20 жыл жұмыс істеп жатыр. Бұрын ешқашан болмаған. Оған қоса сол Новороссийск қаласында тағы басқа бір не бар, негізі терминал. Ол терминал 60 жыл негізі. Ол 60 жылдан бері істеп келе жатыр, сол совет уақытында жасалған терминал, бірақ ол бұзылған жоқ мысалы боранда. Енді білмеймін, енді себептері көп қой. Бірақ жаңа бораннан бұзылды дейік 20 жылда. Бұны терминалды салған компания негізі шетелдік компания.
Голландия, және инженері Япония бар, тағы басқа компаниялар. Бұл компаниялар кейін бүкіл операционканы жергілікті Ресей компаниясы береді, шығып кетеді. Әрбір операционный жәндегі үлкен кен орын өндірісте не болады, жәндегі запчасть деген болады. Енді бүкіл машинада запчасть болады ғой, жәндегі сен мысалы кетіп бара жатсаң, артында дөңгелегің болады, шинаң болады, запчасть болу керек. Сол секілді запчасть жоқ деп тоқтатып тастайды. Ол қызық негізі. Неге? Себебі запчасть бүкіл үлкен кен орнында да болу керек негізі. Ол бірінші сұрақ. Екінші сұрақ, ол жерге шетелдік жәндегі инспекторлар көре алмайды. Және жібермейді ол жерге көру үшін. Жағдайды көру керек қой, қандай бұзылып жатқанын жағдайын. То есть ол өздері солай ресми түрде бұзылды деп айтады, және олар өзіміз жасаймыз дейді. Қазіргі уақыттың алатын болсақ, 15 сәуірге дейін ремонттар бітеді дейді, жәндегі жасалуы. Енді әзірше 60 немен жұмыс етер, пайызбен жұмыс істеп жатыр. Жаңа үшеу дедік қой, соның біреуі істеп тұр, екеуін жөндеп жатыр. Егер іске қосу, тағы біреуін іске қосса, онда 100% жұмыс істейді. 100% 15 сәуірде жұмыс істейді деген олардың алдыңғы болжамы. Өйткені біздің министр де айтты, 15 сәуірге дейін жұмыс істейді деген недемізде күтіп отырмыз дейді. 15 сәуірден егер жұмыс істемесе, одан асса, онда Қазақстанның жәндегі мұнай жібере алмауы одан да шегереді. Мысалы, біз осы жылға 87-де 5 миллион тонна мұнай шығарамыз дедік. Қазір өткенде өзгертті. 85-те 7 деді. 1,8 миллион тонна біз бюджеттен қысқартып тастадық. Бұл 15 сәуірге дейін деп ойлаймын. 15 сәуірден ары кетсе, одан да аз мұнай шығарамыз. Біз, Абзал, біз геосаяси жағдай туралы, геосаяси ахуал туралы білеміз. Сондықтан бұл бұзылу арқылы Ресей батысқа қарсы ерегесіп, қысым жасап жатыр деп айтуға бола ма? Ол айту қиын, себебі дәлел жоқ. Бір инспектор, мысалы, шетелдік жәндегі третья сторона дейді ғой, независимая сторона. Олар кеп жәндегі инспекция жасаса, мысалы, бораннан бұзылған ба, бұзылмаған ба, сол кезде бізде факт болады. Ресейліктер оларға жол бермей жатыр. Қазір енді жалпы шетелдіктер қазір кіруге не жоқ, мен түсінгенім. Екіншіден, компания, ол жергілікті компания, ол өзі мойнына алып отыр, жұмыс істеу жағын. Сондықтан не жоқ, басқа не жоқ, қалайсам, басқа көзқарас жоқ. Біздікілер ше? Біздікілер, қателеспесем, біздің КТК-ның қазіргі совет директорының басындағы кісі, ол Қазмұнайгаздың жәндегі жұмыс басындағы кісі, топ. Бірақ ресми түрде ақпарат бізге сол айтылды, бораннан істен шықты деп. Мен соған біз сенеміз. Мен ойымша, біздің сарапшылар сол жерге барып, бәрін тергеп, өз ұсыныстар жасаса, ол жерде тек қана біздің емес, ол жерде шетелдік компаниялардың шығарылған мұнайы көбінесе сатылады. Мысалы, жәндегі Қашаған, Теңіз, Қарашығанақ болсын, бұлар негізі шетел компанияларының өндіріп жатқан басым көпшілігі солардың нелері. Яғни бұл олардың несі интересінде негізі оны тексеру. Себебі олардың мұнайы ағып жатыр. Ресейліктер американдық корпорациясына қысым жасап жатыр деп айтуға болады менің ойымша. Себебі бұл кім? Chevron, Shell және тағы басқалар компаниялар КТК арқылы өз мұнайдың жеткізіп жатыр, иә? Жеткізіп жатыр, иә, бірақ қайтадан айтып өткен, оларға жаңағы инспекция жасауға жәндегі не бермеген үшін, білмеймін, сұрады ма, сұраған жоқ, бірақ независимый жәндегі инспекция болмау үшін айту қиын қазір. Бәлкім бораннан болды, бәлкім болған жоқ. Бірақ 20 жыл, өткен 20 жыл ішінде ешқашан болған жоқ бұндай жағдай. Бұндай болған жоқ, ол біріншіден. Екіншіден, КТК-ның салған компания, мен ақпараттан көріп қалдым, 100 жылдық боранға төтеп бере алатындай сапамен жасалған дейді. Сондай сапада жасалған дейді. Бұл жерде біз желдің ұйытқуы да 9 балдан есептейтін болса, 6 бал ма сондай. Қатты да боран емес негізі. Боран, бірақ андай 9 балдай емес та, күштілігінде боран емес. Қандай жақсы кездейсоқ болды. Иә, кездейсоқ. Мысалы, мен Telegram каналымда жәндегі не жасадым, анкета жасадым. Бұл не ма, және кездейсоқ па, әлде кездейсоқ емес па десем, 80% кездейсоқ емес дегенде, 1000-ға жуық адамның 800-і солай жауап берген енді. Енді жарайды, оны уақыт көрсетеді, өте қазір айту қиын. Әртүрлі спекуляция болуы мүмкін, жәндегі мынандай деген, және келіп қалған уақыты да жәндегі геополитический жағдайларға байланысты да. Бұл жерде мен айтып өтетін нәрсем басқа. Әр мемлекет алдын ала бұның не жасау керек, риск менеджмент алу керек.
бізде риск деген сөздің аудармасы да негізі тәуекел да. Негізі шамал дұрыс емес аударма. Тәуекел деген сөз полагаться орысша. Ал полагаться жасау үшін бірінші риск менеджмент болу керек та. Мысалы, үй салған кезде пожарный безопасность болады, жәндегі өртке төтеп беретін. Соны жасап болғаннан кейін барып полагаешься да. Ал егер ол болмаса, чему полагаться дейді ғой. Егер біз мұнайымыздың 80%, 100% да, бір жерден кететін болса, бір территория арқылы, ол 100% риск деген сөз. Бұл тәуекел емес. Бұл тәуекелге жасаудың іс шарасын алмаған деген дұрыс. Сондықтан бұл бұзылуынан біз не жоғалтып жатырмыз? Біз біріншіден өзіміздің мұнайымызды сата алмау арқылы, шегеріп, аз сату арқылы өзіміздің кірісімізді азайттық. Бұл мұнаймен не болып жатыр? Ол жата ма, әлде біз не істейміз? Ол мұнайды әзірше ұңғымадан шығатын мұнайды қысады, уақытша шығармайды, шектейді. Бәлкім келесі жыл шығарады көбірек. Яғни бұл бір біздің осы жылға өзімізге қалай айтсам болады, упущена выгода негізі. Қолымыздан кеткен пайда. Сондықтан әр мемлекет бұны былай деп айтады, КТК өте арзан дейді. Біз сол үшін сол жақпен мұнайды жөнелтеміз дейді. КТК арзан. Бірақ сен бүкіл жұмыртқаны бір корзинаға салмайсың ғой. Мысалы, сен өзің байлығың болса, тек қана теңгемен ұстамайсың, доллармен ұстайсың, бәлкім үйің недвижимость болады, немесе машинаң болады деген сияқты. Сол байлығыңды диверсификация жасайсың да. Сол секілді экспортқа мұнайыңды, егер сен бюджеттің 50-ден аса пайызы, экспорттың 60% аса пайдаң егер мұнайдан келсе, онда сен алдын ала оны диверсификация жасау керек. Ол қалай істейміз? Баку арқылы ма? Енді бірнеше маршрут бар. Біріншісі Қытай маршруты. Екіншісі жәндегі Баку арқылы Баку-Тбилиси-Жейхан маршруты. Мысалы, Баку-Тбилиси-Жейхан ол жерден мұнайдың Азербайжан мұнай көбінесе өтеді. Баку-Тбилиси-Жейхан қаласын портынан ары қарай жерорта теңізі арқылы кетеді. Азербайжандардың мұнайы қазір 2010-нан бастап төмен түсіп келеді. Кезінде 700-800 мың баррель мұнай жөнелтетін ол, қазір 500 мың баррель еді. Ол бос тұр. Ол құбырдың жартысынан көбі бос тұр қазір. Жартынан көбі. Ал КТК ол толық өткізіп жатыр. Баку-Тбилиси-Жейханның тарифі дейді 2 есе дейді, қымбат дейді. Енді мен ол ақпаратты әлі тапқан жоқпын, бірақ сондай қымбат дейді. Бірақ егер сенде мұнай риск болса, тоқтатып тастау КТК, онда шамалы қымбат өткізген дұрыс, еш өткізбегеннен. То есть лучше чуть-чуть заплатить на тариф, нежели вообще. Абзал, бұл түсінікті, бірақ та экспортировать. Сол үшін бізге танкерлер керек, ол жеткілікті ма? Негізі Ақтауда Казмортрансфлот деген компанияның танкерлері болатын. Ол танкерлер қазір қаншалықты бар білмеймін, өйткені екі танкерін 2018-де сатып жібереді, 2018-2019-да қателеспесем. Себебі ол активтер не профильный, жәндегі қолданылмағаннан кейін бар деген немен себеппен. Себебі біз алдында Бакуге негізі 2008-ге дейін мұнайдың ұлғайтамыз деген жоспар болған. Бірақ 2018-де және геополитика ол кезде және Грузияда не болған үшін Ресей арқасында. Ал құбыр болса сол территориядан өтеді. Содан қауіп деп мен өзім ойлаймын. Мұнайды сол жерден өткізуді тоқтатады. Қазір шамал өткізеді, бірақ көп емес. Бірақ жоспар бойынша көбейту жоспары болған. Ал сол қауіптен кейін жоспарды азайтады. Бәлкім содан кейін танкерлер керек емес деп кейін сатып жібереді. Ақтау, Баку бұл маршруттың күші қандай? Қазір 5-6 миллион тонна, егер қателеспесем. Жыл сайын. Жыл сайын, иә. Бірақ та ол тек қана қазақтарға бола ма? Пайдалануға? Пайдалануға болады, себебі құбыр жартысы бос. Жартысы бос, ол құбырдан алдында мұнайды өткізген. Сонымен 6 миллион күші болса, біз тек қана қазақ мұнайға 3 миллион орын бар, иә? Жоқ, 5-6 деген ол Қазақстан мұнайы. Ал ол құбырдың негізі бос тұрғаны 30 миллионға тонн қазір бос. Ол құбыр, біз мұнайымыз 5-6 миллион тонна өткеннің өзінде де ол құбыр толмайды. Сондықтан біз 5-6 емес, егер шамалы инвестиция құйсақ, 12 миллион тоннаға дейін көтере аламыз Ақтаудағы порттың несінің күшін. КТК арқылы 67 миллион тонн. 67 миллион. Сонымен біз КТК-ның бәрін осы өткізе алмаймыз. 10 миллион, жәндегі 9-10 миллион тонн Қытайға бар. Одан жәндегі Ақтауды егер көбейтсек 12 миллион тонн, сонда 20 миллион тонна болады. Одан кейін Атырау Самарада 17 миллион тонна. Ол жерден негіз 11 миллион тонна қолданған, одан 6 миллион тонна алсақ, сонда совокупный барлығын алатын болсақ,
қазіргі біздің ктк-дан босатылатынымыз 20-25 миллион тонна ғана. Қалғаны бәрібір ктк-мен Ал альтернативті бағыттар туралы сөйлесек, Қытай көбірек ала алмайды, иә? Қытай көбірек алмайды, себебі ол Қытайдың батыс жағына кетеді. Батыс өңірінде соншалықты тұтынатын мұнай жоқ. Олардың мұнайдың көп заводтары шығыс жағында орналасқан, ол шығыс өте алыс негізі. Сондықтан мұнай осы батыс Қытайға ғана, Ұйғыр немесе жәндегі сол жақтағы өңірлерге тұтынуға кетіледі. Жеткілікті, олар егер көп керек болса, онда сұрастыратын еді. Демек, көп тұтынатын сұрастыру. Ал жарайды, басқа альтернативті бағыт Түркменстан және Иран арқылы құбырды жасауға ол мүмкін емес. Ол жағын білмедім негізі. Негізі кезінде бір компания, Total компаниясы негізі айтқан, оны ең арзан жол негізі Иран арқылы деген. Бірақ Иран санкция кіргелі бері, ол жерден кезінде мұнай өтетін, қазір өтпейді, санкцияға байланысты. Ал егер Ираннан санкцияны алып жатқан жағдайда, негізі ең арзан жолы мұнайды ол Иранға сатып, танкер арқылы. Своп дейді ғой, ол Иранның жәндегі Каспий Біз осында береміз, олар бізге олар төменнен неге жібереді, дүниежүзі нарығына кетеді. Себебі төменде жәндегі Эмират, Сауд Арабия, олар сол неден жәндегі Персидский залив, соқтан мұнай арқылы дүниенің қателеспесем 60-70% мұнайы сол жерден кетеді негізі. Бірақ та Иранның солтүстіктің арқылы своп жасайды да? Жоқ, біз осы құбырды Иранның солтүстікті Персидтік заливке емес, солтүстіктің арқылы Турцияға қарай құбырды жасауға бола ма? Қазақстан, Түркменстан, Иран және содан кейін Турция. Ол жағын білмедім, бірақ Ирак пен Турция арасында құбыр бар. 1976-78 жылдардан бастап сол жерден әлі құбыр тұр ол жерде. Ол құбыр анда-санда әлі де істеп тұр, негізі көп емес. Ал Иранмен оны қосуын білмедім. Себебі Иран мен Турцияның арасында тау ғой. Ал тау жақта құбыр жасау оңай емес. Кезінде Баку Тбилиси шекарасының қымбат болуының себебі де тау арқылы өтуі. Тауға көтересіз компрессорлармен күш беріп, одан кейін таудан түседі. Таудан түскен кезде оны азайтасыз. Ол қосымша неді? Күш керек. Ал ктк-ның арзан болуы, оның ландшафты тау емес та, көп жазықтау болып келеді. Сондықтан оның және көп қысым, көп күш болмауы үшін арзанырақ тариф, арзанырақ несі өзінің құны. Бұл бұзылу арқылы Ресей батысқа қарсы қысым жасап жатқаны жайлы дәлеліміз жоқ, әрине. Бірақ та басқа да версия бар. Бұл бұзылу арқылы Ресей Қазақстанға қарсы бопсалау жасап жатыр, бізге қосылыңдар деп. Осы версия туралы не деп ойлайсыз? Ол версияға да дәлел жоқ негізі. Бұл не ғой енді? Теория. Кейбір қазақтар, біздің қазақтар осылай ойлайды. Қазақстан Мәскеуді қолдамай жүр. Сол себептен Ресей бізге қазір кішкене ғана қысым жасап жатқанымен бізге бір ишарат жіберіп жатыр. Мүмкін. Бірақ енді Қазақстанның ахиллесовой пяты дейді жөндегі. Ең осал жері ол ктк негізі. Қазақстан мысалы не керек емес, ешқандай санкция немесе басқа да жолдармен, себебі Қазақстанда тек құбыр жабу арқылы Қазақстан қысым көрсете аласыз, өте оңай. Біз қазір осы мұнайды ктк арқылы жібермесек, ол біздің елімізде қалады және заводтарға барады. Бұл бензиннің бағаларына әсер ете ме? Бұл бағаларына әсер етпейді, себебі ішкі нарықтағы мұнай бағасы бұл төмен. Оны алдын ала жәндегі бірнеше қателеспесем 4-5 есе ма сондай төмен негізі сатылады НПЗ-ға, жәндегі завод өндіретінге. Одан ары қарай процессинге ақша төленеді, содан кейін барып Қазақстан бензинді не ғой, жәндегі фиксированный белгілі бағада не алған, жәндегі қойылған, ол бағадан аса алмайды, төмен түсе алмайды. Сондықтан Қазақстан нарығына ол келіп өндіргеннің өзінде де қатты көп әсері болмайды. Себебі сіз шетелге егер сатсаңыз, әлемдік нарыққа мұнай бағасы $100 жоғары. Ал ішкі процесске сататын болсаңыз, ол әлдеқайда төмен. Ол айналып келген кезде пайданы азайтады. Сол үшін негізі шетелдік компаниялар
экспортқа жібереді Қазақстан мұнайын. Өйткені Қазақстандағы ішкі зауыттарға жіберу арқылы ол өзінің пайдасына айырылады. Сонымен, бірақ біздің Павлодар мұнай зауыты ол қазақ мұнаймен емес, Ресейден келген мұнаймен жұмыс істеп жатыр. Енді біздің қазақ мұнайды оны Павлодарға жіберуге бола ма? Павлодарға жіберуге болады, бірақ оған жіберетін құбыр керек. Бізде Шымкенттен баратын құбыр бар Павлодарға. Бірақ сіз Шымкентке мұнайды қалай жібересіз? Ол Қызылордадан келген мұнайды Шымкент арқылы Павлодарға жібереді, ұзақ жолмен. Ал Қызылордадағы мұнай кендерінде қазір мұнай азайып жатыр. Сондықтан Атасу Алашон койы бар жәндегі ортадағы, ол құбыр арқылы жіберуге болады. Бірақ мен қателеспесем, ол ішкі нарықтағы мұнайдың Қазақстан және шетел компаниялар жібермейді. Ол Қазақстанның көбінесе жергілікті компаниялар жібереді, ал оның мұнай көп емес негізі. Біздің, егер қателеспесем, 80-90%-ға жуық мұнайымыз, 67%-ы жәндегі 3 үлкен кен орын болса, қалған жәндегі кен орындар қосқан кезде, сонда қалғаны 10% жергілікті компаниялар өндіреді, ол мұнай көп емес негізі. Ол мұнай онсыз да зауыттарға жіберіліп жатыр. Одан артық мұнай қалып тұрған жоқ бізде. Енді болжам ретінде сіздің ойыңызша осы сәуірде бұл ремонт, КТК-ның ремонты бітіріле ма? Енді 2-3 күн қалды, 15-і. Көреміз. Қазір 60%-ға жұмыс істеп жатыр. Ол да жаман емес негізі. Өйткені 100% жұмыс істемей қалды алтында. Одан кейін 50% жұмыс істеді, қазір 60% жұмыс істеп жатыр. 60%-ға күшімен. 40% жетіспей тұр. 15-ші сәуірде көреміз. Одан ары қарай жұмыс істеп кетсе жақсы негізі. Сонымен қазір КТК-ның толық күші қайта оралса, Қазақстанға ешқандай зиян келтірген жоқ деуге болады, е? Жоқ, оның пайдасынан айырылған болады, жәнегі ал бір жарым айлық және бір айлық мұнай шегерілді, оның пайдасынан айырылып қалды. Бірақ бұл бізге мынандай бір сабақ береді негізі. Келешекте диверсификация жасау керек. Мысалы, Түркменстан алатын болсақ, Түркменстанның газы 2008-де Түркменстанның газы көбінесе орыстардың қолында? Жоқ, тарихи бойынша негізі совет уақытынан бастап негізі Ресей арқылы сатылатын. Сосын олар Қытай құбырын салды, 2009-дан бері Қытайға да сатады. Ол 2008 жылы мұнайдың бағасы түсті ғой, газдың бағасы түсті. Газпром алмаймыз деген кезде бұлар контракт бойынша жібереміз деді. Сол контрактты жіберу, Газпром ана жақтан құбырды жапты, құбыр жарылды. Содан бері олар Ресейге емес, көбінесе Қытайға жібере бастады. Сосын олардың Иранға арқылы құбыр салыны тағды. Оларда 3 маршрут бар қазір. Ресей, Қытай, Иран. Сондықтан олар газды қайда жіберем десе, өздері келісе алады. Келісім шартқа отырып, алдын ала бірнеше маршрутқа жібере алады. Қазір оларда тағы маршрут бар, Тапи деген. Афганистан арқылы, Түркменстан, Ауғанстан, Пакистан, Индияға. Оның несі жәндегі жұмыстары қағаз жүзінде жасалған, енді тек салыну қалып тұр. Егер оны салатын болса, Түркменстанда 4 маршрут болады. Ол бір мысал. Біз Түркменстанмен салыстыруға келмейді, бірақ Түркменстанның өзіне маршрут бар да, 4 маршрут бар. 4 маршрут бар, диверсификат деген осы. Әзербайжанда Ресейге бар маршрут, Грузияға бар, Турцияға бар. Әзербайжанның өзінде де қалаған маршрутқа жібере алады мұнайын. Ал Қазақстан ешке жібере алмайды. Көріп тұрсыз ба? То есть Қазақстан бұл жақсы сабақта негізі келешекте диверсификация жасау керек маршрутта. Мен 10 жыл бұрын корреспондент ретінде Атырауда КТК-ның кеңейтуінде болдым. Сондықтан ресейліктер қазақтарға не айтқан, осы Ақтау, Баку бағыты сендерге керек емес, біздің КТК жүйеміз пайдалырақ болады деп айтқан. Сондықтан сіздің айтуыңызша біз сенбеуіміз керек бұндай сөздерге. Сенбеу дегенде алдын ала іс шарасын жасау керек, диверсификация, риск менеджмент деген содан келеді ғой. То есть ең қиын жағдайға да дайын болу керек. Біз мысалы бір здание соққан кезде білмейміз ғой, пожар болады болмайды. Ол ықтимал аз, вероятности өте төменді. Бірақ болса, оның жәндегі воздействие дейді ғой, оның ықпалы өте жоғарыда да. Мысалы біз КТК көрсетті ғой. Мұнайымызды бір кестісі бітті да, біз ВВП кетеді арғы, минус 10-20% кетеді бәлкім. Жарайды, Ресей КТК-дан өз пайдасын көре ма?
көріп жатыр, себебі ктк-ның ең үлкен акционері қазір Ресей, 31%, 24% Татнефть, 7% 2008 жылы Оман. Біз ертең Еуразиялық экономикалық одақтан шықсақ, Ресей ктк арқылы бізге қарсы қысым жасамақшы ма? Ол жағын білмедім, бірақ оны да жәндегі риск ретінде көру керек. Өйткені кім біледі, әр нәрсе болуы мүмкін. Мен айтқаным, әрине, бізге ең маңыздысы біздің мұнайымыз. Біз Еуразиялық одақтан шықсақпыз, ал Ресей осы ктк-дан өз пайдасын көрсе, ол ктк-мен ештеңе істей алмайды, әрине. Бізге бұл ең маңызды сұрақ деп ойлаймын. Ол жерде былай ғой, менің ойымша, ол ктк-дан пайда көреді, бірақ ол неге байланысты? Стратегия байланысты, саяси стратегия. Егер саяси стратегияда одан пайда көру ме, әлде қысым жасау ма? Қысым жасау болса, қысым жасай алады. Неге жасамасқа деген секілді ғой. Сондықтан оны алдын ала іс-шара ретінде алу керек негізі, риск ретінде. Егер болып жатса, не істейміз? Соған қарай қазір мысалы, оны көбісі айтады, бізде инвесторлар бізде ол тиімсіз болған үшін басқа альтернатив маршрут салмайды дейді. Ол инвестордың интересі емес та, ол мемлекеттің интересі да. Мемлекет негізі Түркменстан өзі жасаймын деді, жасады. Әзербайжан өзім жасаймын деді ме, жасады. Оны инвесторға ұсыну керек та, мен жасағым келеді, мен саған осындай не жасаймын деп, жәндегі поддержсам, көмек. Жаса. Экономикалық тәуелсіздігі саяси тәуелсіздігінің негізі. Ол өте бірін-біріне және байланысты екі ұғым. Бұл біз Абзал Нарымбетовпен осы тақырыпты талқыладық. Сіздер лайк басып, біздің каналымызға жазылыңыздар. Сау саламат болыңыздар.